Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, қадырлы теле тамаша көйлер. Және бір менет аптесін жумақлап, шаршағаларды шығарып, шаңарағымызда перзентлер, яке дос яралар орталығында екшембі ақшамын кеуілі өткері батырған сіз әзіз ықласпентлерімізге қайырлы күн тілейміз. Дем алсыңыздың және де мазмұнлы өтуіне үлес қоссақ деген ниетте біз бүгін көрсетуімізге көркем өнер тарауының қызметкерін мұрат еткенбіз. Әлбетте оның менен болатығын гүрінгілесуіміз сізлерге жоғары кейпият бағышласа, біз өз мақсетімізге ерскеніміз. Мархамат, тамаша етің. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Көрсетуімізге қош келіпсіз. Мархамат. Инсан әр уақыт пидайлыға, минет сүйгішілігімен хүрметке яссар. Әсіресе ол қалыптың ітіварындағы инсан болса. Әне сондай бақтияр инсанлардың бірі. Халқымызға белгілі актриса. Өзбекстан Республикасына қызмет көрсеткен артист. Бірнеше талантлы жасылардың сүйіклі ұстазы Марияш Исмаилова біздің бүгінгі көрсетуіміздің мейманы. Жәмиетте де, сахнада да белсенді актрисаның өмірі ешкімді де бейфарық қалдырмаса керек. Дұрыс айтасыз, Рүстем, енді әдеттегідей дәслепкі сұрауымызға өтеміз. Әлбетте, бейған балалықта арзулар жәмдескен болады. Қыз балалар үлгейсем, мұғалым боламан деп арзу арман етеді. Ал сіз кішкене уақытыңызда кім боламан деп арзу ниет еткенсіз? Мен өзі кішкене уақытымнан басылап, біздердің үйіміздің алдында үлкен автобазаның мәдениет үйі болатұғын еді. Сол мәдениет үйінде енді собір қосық айтуға, ойын ойнауға, қызыққан жаслар, музыка шертуге қызыққан жас өспірімдер сол әр алтыншы қала күні сол мәдениет үйінде бір кружокты қатынасатын едік. Дөгерекке. Енді мектепте жүрген уақытымда, әме уақытта мектептегі барлық сы көркемөнерге жасылардың, оқушылардың арасындағы болатын бір фестивалларға көп қатынасатын едім. Маған үйдің іші айтатын еді, қыз балаға ең жақсы кәсіп бухгалтер бол деп. Есапшы. Есапшы. Мен оыма есап деген затты онша жақтырмай тұғын едім, бірақ сол уақытта мен мектепте математика пәнінен қанегелі класс ашылды, сол класта оқыдым да. Сөйтіп, сол жылы мен мектеп біткерген жылы театр, Ташкенттегі театр суретшілік көркемөнер институтына қабылдау келді, жас тамаша көйлер театры ашылып, сол театрға актерлар, талантлы жасыларды жинап атырыпты, сол жерден таңлау өткеріледі екен деген хабарлар естіп, бір-екі жасылар менен сол жерге барып, сол жылы Ташкенттегі театр көркемөнер суретшілік институтына оқуға түсу маған несіп етті. Сол жерге біздер бір 20-дан көп жасылар оқыдық, соңынан 12 адам біткеріп келдік. Сол жылы бұрынғы Станиславский атындағы уақытта музыкалы комедия театрында жас қосық айтатын актрисалардың жасы үлкейіп кеткен. Сонан сол курстың ішінде қосық айтатын болғаннан кейін мені үлкен театрға алды. Қалғалары жас тамаша көйлер театрында және бір күткеркен сол телевидениеге жұмысқа орналасты. Бұл 1982 жылы еді. Осы жылдан басылап мен енді келген уақытымда көп спектакльлерде рөлдерге вот болдым, таза спектакльлерде ойнадым. Бір жылдың ішінде 13-14 спектакльде рөл ойнадым. Енді сол уақыттағы үлкен ұстазларымыздан маған музыканың, қарғалпақ халық музыкаларын, бір музыкальный образование дейді ғой, соны берген адам Әлімжан Халимов. Ол ұстаз көп қарғалпақ халық қосықларын үйреніп, ноталарға түсіріп, музыкалы спектакльлерге
қалқосықларынан пайдаланып, қарғалпа қалқосыларын каларитін театрда музыкалы спектакльдерге жүді күшіліп пайдаланып, қарғалпа музыкасын рауажландырған инсан болып есапланады. Мен ең ақырғы сол кісіден бір тәлім алған, азғана сабағын алып алған ұстазы шәкірті болып есапланаман. Мен әмі уақытта Әлімжан Халимовты, Сапарбай Палуановты, Нәжмәдинаға Мұхамединовтың Құрбанбайға Зарединов әзіргі қарғалпақ музыка искусствасының үлкен дарғаларынан бір сабақ алдым деп өзім бір мақтан шеталаман. Бұл менің үшін бір үлкен бақыт. Бұндай бақытқа ерсу әмеге несіп ете бермейді. Демек сол кішкене балалық, кішкене қыз уақытыңызда осы дәрежеге ерсемен деп ойламағансыз, лекін актер, актрисаларға қызығып сұқасы таңлағансыз. Мен қызығушылығы емес, өзімде де бір нәрсе болған болуы керек. Енді бұл қызығушылық пенен еш уақытта актер, я актриса, я бір дөретуші болуға болмайды. Адамның өзінде ар жағында бір тамырлар шертіліп, сыртқа бір хауаза шығу керек дөретуші инсаннан. Театрда сондай хақ ниетпенен істеу керек. Сахнаға шықтың ба, кеулің жүрегің таза, бір жаңа қадем қойып отырған нәрестеге ұқсап дөретушілікпенен шұғылануың керек. Театр мінекі осындай заңларды талап ететұғын дәргай, бір ләхида орын. Арзу басқа, кәсіпке минетпенен ерскен басқа. Енді менетсіз рахат жоқ, әлбетте. Ойлы бәлент соқпақлардан жүріп өткеннен кейін инсан ізіне назер таслағанда, әлбетте бір өкім бейтұғын, айдын нұрлы жолды көреді. Енді мен келген уақытымда осы театрдың қандай заңы болса, соған қалпілесуге әрекет еттім. Мысалға театрдың жұмысы онда басланатұғын болса, сол уақытлар үлкен жасылкен аға апаларымыз 9-дан кейін театрға жұмысқа келеді тұғын еді. Әр күні олардың театрға келу бір байрамда олар үшін. Мен сол жасыл көлілерден кейін баруға лайық көрмей, мен жаспан ғой енді келіп атырпан театрға деп, менім сол 9-дың ояқ бағында ертелеу солардың қатарында баруға, ертелеу баруға әрекет ететін едім. Кейінен театрда карман деп айтылады, репетицияға киеді оң киімлер тұратты. Енді әр кім өзінің киімін киеді, мен жас уақытында менің енді бір мынау маған арналған киім деген жоқ, ол жерде көбінше спектакльдерден шыққан шапан, аяққа тапшықлар болады. Сонда әмме киім болғаннан кейін солардан қалған киімді алатұғын едім. Себебі мен олардың бір дөретушілігін, олардың өзлерін сонда роллерменен жаратқан шақсылардың бір алдына түсіп кетуге, олардан бұрын, солардан бұрын бір нәрсен деп алуға қатты бір не көретұғын едім. Оларға деген менің құрметім, олардың бір искусствадағы театр көркем өнеріндегі жолына деген бір ізетім болса керек деп ойлаймын. Инсанның әрбір өткен күні бұл тарихта өмір. Өткен өміріңізді тәрезіге салып көресіз бе? Әлбетте, өткен өмірімді тәрезіге саламан, бірақ елі жұма жасамадым. Елі көз жұмыслар істеймен, қарғалпақ халқының бір мәдениетін, искусствасын, көркем өнерін рауажландыруға бір талантлы жасыларды бір тәрбиелеп, бір жөнелтілер береміз деген ниеттеміз. Ләйім халқымыздың талантлы жасылары көп боп туыла берсін. Отанды сүйеушілік пазилетлері күшейе берсін. Бұнар сенің бәрі өзіңнің қалқыңды, туған ана жеріңді, отаныңды сүйеу деген сондай бір мұхаббаттан басланатуын істер болса керек деп ойлаймын. Маған бір жасылар сұрау берді өзімнің шәкіртлерінен. Апа, театрда бұрын адамлар сондай басқаша болған, не үшін бір-біріне мейірімлі болған деп сұрау бергенде, мен айттым, бұрын театрда әмме бір машында, автобусда жүріп, түніменен районларға барып, ауқатты бірге ішіп, сонда еді, бір үйдің адамында еді. Олар ол мехірдің өзі бір басқаша да. Жаң айтып отырпсыз, бір-біріңізге жүді бір мехірлі, әмесі бір туысқандай болып кетеді деп, бұл енді жәмәтке тән нәрседе. Бірақ енді сіз сұрттан қарағанда, сіздің мінезіңіз ауыр, қатал инсанға ұсайсыз. Бұл ненің тәсірі? Мен жаратылсым сондай шығар. Жұмыстың нәтижесіне келген уақытта
мен хар бір студентімді, хар бір шәкіртімді өзімнің перзентімнен кеміс көрмеймін. Себебі бұл қаталық, бұл тәртіп интизамға шақыру, олардың алдағы келешегіне бір жақсы тәсір ету керек. Маржан, сен не жылап отырсаң ба? Не, Құмархан ауыр сөз айтты ма? Яқ достым, ешкім маған ауыр сөз айтқан жоқ. Тек өзім бір жылап жеңілдім келді. Ал неге? Сен айт, біздерден жатыр ма? Жатыр ма? Айтайын. Айтып бір жеңілденейін. Мен қалай ғана жыламайым. Сіздер бәріңіз бақытлысыз. Құбай қосылған күйеулеріңіз. Үйлеріңізде жүріп жүрген қарадымалақ балаларыңыз бар. Ал қане айтың. Менде не бар? Менде не бар? Енді қысқа сұрауларымызға өтеміз, сізден анық жауаптар күтеміз. Өзіңіздегі ең жақсы қасиет? Ең жақсы қасиетім өзімнің кәсібіме садықлауым. Сіз өмірде нені кешіре алмайсыз? Мен өмірде өтірік сөйлегенді кешіре алмаймын. Қайсы бір пайтларда жалған сөйлеуіңіз мүмкін бе? Жалған сөйлеу мүмкін. Жалғанның бір жалғауларға сөйлене тұғын жерлері бар. Бір қарағанда инсанның кімлігін аңлау мүмкін бе? Бір қарағанда инсанның кімлігін аңлау мүмкін емес, бірақ біздер профессиямыздан келіп шығып, көп жағдайларда бірінші берген бағамнан алжаспаймын. Өмірде нелер кеуліңізді ренжітеді? Өмірде бола тұғын зат деп, онша қазір ренжімеуге әрекет етеміз. Себебі бұл өмір, Шекспир айтады, бұл өмір театр дейді. Ондағы адамлар актерлар дейді. Сіз үшін зәрір болған үш қағида? Анамның бір маған беріп кеткен өсиетлері бар, не сол өсиетлерге садық болып, бір өзімнен кішкентайларға бір қамқорлық ету. Әр бір ата-ана өзінің перзентіне бір шартлы түрде сілейтуін перзентке деген вазипасы. Үшіншісі менің жұмысым. Маржапа, ашушақсыз ба? Бірден шырт еттен алатын жерлері бар. Ашушақлығымды кейін уақытлары ұлыма қоюға әрекет етемін. Мақсет ахметлі ме, емаса әрекет? Мақсеттіңе жету үшін әрекет етуің керек. Кітап көп оқисыз ба? Кітап оқиман. Енді әме уақытта кітап оқиман деп айталмайман, себебі оқиман. Маржапа, сізіңше инсанды нелер рухландырады? Мысал менен қарағанымызда, қазір неке бәхір келді. Бір инсан әме уақытта бір затты дүретуге, бір затты жаратуға, мысалға үйінің алдын гүлендіруге, егілер егуге, тереклер егуге, миуе ағашлар егуге, адамлар хәуес етіп, келген адам сол жемске ықлас пенен қарап, еккен адамға рахмет айтып, тұрады ғо? Неке соның өзі? Үлкен рухландырады. Үлкен рухландыру. Бұл мен образын айтып атырыппанда, бұл өмір менен салыстырмалы түрде. Шаңырағыңызда көркем өнерге қызығушылар бар ма? Енді біздердің шаңырағымызда інім бар. Інім Бахадыр Исмайлов. Қазіргі өзіміздің музыкалық колледжде Нөкістегі директор орынбасары оқушылары бойынша, бірақ өзінің қанегелігі гүржекші, жақсы гүржекші. Композитор жақсы намалар да. Намалар дүретіп атырыпты. Енді одан кейін қазір музыкалы школларда оқып атырған поколениеде бар, енді желлеріміз, нелеріміз үшінде бір жақсы нелер алып атырыпты, бір үмітлеріміз бар. Енді біздерден кейінім дауам еттірушілер болатын шығар деген үміттеміз. Жұмыспенен жеке өмір ортасында шекара болу керек пе?
Шигара деген нәрсені мен білмеймін, шигара қойып көрмедім. Ықласпен пенен актерді не нәрсе байланыстырып тұрады? Актердің түреткен жақсы образлары. Ықласпен актерға не үшін ықласпен болады? Ықласпен актерда өзінің жүрегіндегі айта алмайтығын, я айтып болмайтығын, я жеткер алмайтығын сырларын сахнаға келіп көреді, өзін көреді. Актер арқалы көреді. Актер арқалы көреді. Актер өз сол ықласпенді ашып береді. Барлық ішінде уақияна. Соның ұшынам екеуін ұсы нәрсе байланыстырып тұрады. Рахмет, қысқа сұрауларымызға анық жауап бергенің үшін. Енді біздің алтын фондымызда, яғни архивімізде Мария Шапа Исмаилова ойнаған спектакльлерден сақлаулы тұрыпты. Енді қазір осы спектакльлерден бірін телетамаша көлеріміздің назеріне үзіндісін көрсетеміз. Жамғыр жауса айдын көлдер сел болсын, жылдан жылға аз дәулетің мол болсын, сәхәр уақта 80 нарға жүг артып, гүлбаршынның атасы саған жол болсын. Айыл тарттың дал бедеудің беліне, құлақ салғыл мен мұңлының сөзіне, 10,000 үйді ел жұртынан айырып, сен барасан қандай шақтың еліне. Қош айтыстым енді байсан еліне. Айыл тартым далбедеудің беліне. Алтайшылы 40 күншілік жол жүреп, мен бараған тайтағанның еліне. 90 кірсе бағдың күлі солмай ма? Арлы жігіт намыс менен өлмей ме? Баршын жанды алпамыстан айырмай, абырай барда қоссақ енді болмай ма? Савош күні аттың жалын көрмей мен. Байсын елі құрсан, дәулан сұрмей мен. Өзім өліп басым жерге кіргенше, баршын жанды алпамысқа бермей мен. Мен жылайман, көзде жасым көл болып, арқам шаққан қара. Алпамыс музыкалы драмасынан ойнағансыз, рөл атқарғансыз, үзінді көріп отырыппыз. Әлбетте бұнда бәлен тауазда қосығам атқарғансыз. Актер әр тарапылы болу керек. Актер ұлыма аяқ ойындам жақсы ойнауы керек, дауыста болуы керек. Музыкалы драма, вокал, постановка дауысты менде болмады. Мен кегемнен кейін бар дауысы мен бағына айтып кетті өттім. Әлімжан Халимовлар менен сабақ алған уақытымда. Енді Әлімжан Халимов Қарғалпақ музыкалы драмасында бір национальный колориттегі дауыс, миллилік жаңлап тұру керек дейді оны. Ұстазым Спиненен бір жұмыс істеген уақытта бір өздеріміз бір түсінбей ноталарды неді бір қиналған уақытларымыз болды келген уақытта. Сол мен қасымда да сол музыраманы керіп келген қызлар болды. Бір сабақларының уақытында жылабам жүреді тұғын едік. Ол бір біздердің енді өтіп кеткен нәрселер, қазір не қылсақ бір бұл тарихта. Бұл сіздің кәсібіңіздің үйренуіңіз шарт болған қырлары, сыры солай емес? Енді бұяғына келіп, алпамыс музыкалы драманың композиторы Нажмадин аға Мұхамединов, дирижері Құрбанбай Зарядинов. Мен екі ұстазыммен осы арияның үстінде істедім. Арияның неше күнде ярлағансыз? Ария, роль бір күн, екі күнде болмайды тұрған нәрседе бұл. Үлкен процесті талап етеді. Мысалға, ол салған нота менен үйреніп отырлады, кейіннен оның оркестрға салады, оның бір жаңағы беретін өзінің қашырымлары бар, ырғақлары бар дегендей. Көп уақыты бұл тамаша көйге кеткеннен кейінім істене береді ариялардың үстінде, дауам ете береді. Өзіңізге сіңдіріп алуыңыз керек. Алла, сіңдіріп алу үшін. Әр спектакльден алдын оркестр менен таярлық өткеріледі. Оқушыларыңыз сізді мұғалімім, ұстазым дейді. Өзіңіздің тән алған шәкіртіңіз бар ма? Мен әмі әзіргі бітгеріп, неде театрда істілеп отырған 7-8 шәкіртім бар. Олар шәкіртім деп айталаман, себебі өздері келеді ұстаз деп. Олар әм театрда, мысалға, операларда партиялар айтып атырыпты. Неке театрдың
кеше Ташкент қаласына барып келгендердің ішінде де бар менің шәкіртлерім. Чингиз Айтматовтың юбилейіне байланысты өткерілген театр конкурсларында да, мысалға жақсы орынды алып келген спектакльдің ішінде де менің шәкіртлерім ойнап атырыпты. Мен жүдә қуаншылымын. Талантлы жастарменен бірге болу, әлбетте, зауқлы болса керек, Манишев. Жүдай орылы қап. Мен енді өзімнің бірінші курсымды 2009 жылы маған музыкалы драма жөнелесі ашылады, сен аласаң деп. Сол курста 13 бала оқыды да. Олар тынып-тымшымай тұғын балалар еді. Азанғы уақытта келіп олар 7-ден басылап, балетный залда танысын өтеді, одан кейін оркестр менен істейді, онан кейін барып мен залда олардың текстілер менен мизансценаларын қойып, сондай жұмыслар болды да, мен сол балалардың жұмыс істеуіне жүдә мен олардан ырзаман. Неке көрсетуімізге жаратылған уақытта жұмақлана келді, енді халқымызға өзіңіздің кеуліңіздегі тілектеріңіз. Мемлекетімізде үлкен өзгерістер болып атырыпты. Халықтың абаданшылығы, халықтың жақсы жасау үшін ғамқорлықлар болып атырыпты. Соның бір дәлелі, мінекей жылдың басынан бері арал бойы халықларына көрсетіліп атырған ғамқорлық. Мысалға, бұл біздің Қарақалпақ халқының, біздер неше жылдардан бері экологиялық жақтан бір қиыншылық көріп атырған уақытта, біздің халқымыздың бір көңіліндегі дәртті көріп президентіміз сондай ғамқоршылық етіп атырғаны, халқымызға не қыл деймін. Бұннан да бір рауажланған абадан өмір тұрмыс тілеймін. Әзіз телетамашагөйлер, бүгінгі екшембіде сіздер менен халқымызға белгілі актриса, мыңлап жастардың сүйікті ұстазы, Өзбекстанға қызмет көрсеткен артист Марияш Исмаилова менен біргелікте көрінестік. Сізге қымбатлы уақытыңызды ажыратқаныңыз үшін мінеттаршылығымызды білдіреміз. Хамеше ұсындай жасарып, жүре бергейсіз. Жоқар кепет сізді еш уақытта тәрк етпесін дейміз. Шәргүл, егер де сізге бақыттың суретін салып бер десе, ненің суретін салған болар едіңіз? Енді бірден ойыңа келмесе екен, мен ойлаймын, бақыттың суретін сіздесе, ашық аспанды, тыншылықтың белгісі, жарқыраған құяштың суретін салған болар едім. Дұрыс, аспан, құяш, бұл тіршілік пенен парахатшылықтың белгісі. Мен ұсыған және бір нәрсені қосымша етіп айтқан болар едім. Яғни даналарымыз, егер сізге кімдір бақыттың суретін сал десе, еш екіленбестен өзіңнің суретіңді сал. Өйткені бақыттың бәрі өзіңде деген екен. Ауа, бұл дүнияға келгеніміздің өзі бақыт. Шаңырағымыздың тынышылығы, еліміздің бірлігі. Бұл біздің бақытымыз. Бақытлы демдер ешбірімізді тәрк етпесін. Келесі көрсетулерімізді көріскенше, сау, саламат болың. Қош, аман болыңлар.